сәлем достар алгебраның бірде төртінші есебі мына жерде берілген теңдеулердің дәрежесін атаңдар деді иә жалпы бұның дәрежесін біз қалай атаймыз қараңыздар көп мүшенің ең үлкен дәрежесін қараймыз мысалға бірінші теңдеуде X бірінші дәрежеліде тұрды иә мынау мынау да бірінші дәрежеліде тұр бірге бірді екі қоссаң бірге бірді қоссаң то есть мынау екінші дәрежелі болып тұр уже екеуінің көбейтіндісі екінші дәрежені беріп тұр және бұл дәрежені тек қана айнымалылар береді яғни x пен y қана береді санда дәреже болмайды ал мынау x та бірінші дәрежелі болып тұр значит мынау екінші дәрежелі мынау бірінші дәрежелі ең үлкенін аламыз мынау бірінші теңдеу екінші дәрежелі теңдеу дейміз түсінікті ғой иә енді келесін қарайық келесісінде үш x квадрат мынау уже екінші дәрежелі теңдеу да айнымалы то есть ал мынау бірінші дәрежелі мынау да бірінші дәрежелі екеуін бірге қоссаң мынау да екінші дәрежелі мынауда да екі мынауда да екі яғни <coughs> екінші дәрежелі теңдеу деген сөз ал мына жерде мына жерде мынаны кішкене түсіну үшін мынаны ашайық формула қылып мынау деген бізде формула а минус б ның квадратының формуласы ғой иә яғни формула бойынша а квадрат минус екі а б плюс б квадрат болды ғой осы формула бойынша а квадрат деген менде екі икстің квадраты мынау менде а мынау менде б болып тұр иә яғни екі икстің квадраты менде төрт икс квадрат болады дұрыс па минус так минус формула бойынша минус екі а б яғни екі көбейтілген 2x, 4x болады, значит, көбетілген b, 4x, y болады, минус 4x, y болады. Және ә, плюс, формула бойынша плюс b квадрат деген, менде b деген y, y-тің квадраты, y квадрат, плюс x квадрат, тұжасып да қойам, минус 5, тен болады 0 негізі жалпы уже көрініп тұр что екінші дәрежелі екені қалай көріп тұр міні қараңыздар мынау екінші дәрежелі x квадрат мынау да мынау да бір дәреже мынау бір дәреже сонда мынау да екі дәрежелі мынаныкі екі дәрежелі мынаныкі де екі дәрежелі значит бұл екінші дәрежелі деген сөз мына дәрежелер бөлек тұрғандар олар бір біріне қосылмайды біз просто ең үлкен дәрежесін аламыз мына жерде кешірім сұраймын мына жерде икстің квадраты значит бұл екінші дәрежелі болып тұр икстің квадраты мынау да екінші дәрежелі болып тұр мынау икс бірінші дәрежелі болып тұр ең үлкені екінші дәреже иә значит бұл да екінші дәрежелі теңдеу ал мына жерде қараңыздар мынау екі дәрежелі плюс мынау екі дәрежелі екеуін қосқанда мынау төрт дәрежелі болып тұр түсіндіңіздер ғой иә мынау бір дәрежелі мынау бір дәрежелі екеуін қосқанда мынау екінші дәрежелі болып тұр ең, ең үлкені қайсы бізде төртінші дәрежелі значит бұл теңдеу бізде төртінші дәрежелі деп айтамыз так мына жерде мына жерде мынаны тоже түсіну үшін біз а минус б ның квадратына келтіріп ашамыз мына мынаған келтіріп ашамыз значит мынау менде а десек мынау менде б десек а квадраты x квадрат x квадраттың квадраты икстің төрт дәрежесі болады келесі минус екі а б яғни минус екі көбейтілген x квадрат көбейтілген үш y значит екіге үш көбейтіп жіберсем алты x квадрат Зачын, ек, шквадрат, y. және плюс b квадрат б квадрат деген менде үш игектің квадраты тоғыз игре квадрат иә сосын ары қарай жазамын плюс x куб тең болады тоғыз деп так енді қарайық дәрежелер мына жерде менде 4 дәрежелі тұр мына жерде 2 дәрежелі плюс мынау 1 дәрежесі бар значит мынау менде 3 дәрежелі болып тұр мынау менде 2 дәрежелі болып тұр менде 3 дәрежелі болып тұр ең үлкені менде 4. значит бұл менде 4-ші дәрежелі